Қыс жақындаған сайын Ертіс өңіріндегі шалғай жатқан ауыл тұрғындарының мазасы кете бастады. Көбі қысқа көмір әзірлеп үлгермепті. Оның үстіне қымбаттап та кеткен, ал көмір кеніштерінде жоспарланған мөлшерден артық шығарылып жатыр екен. Тақырыпты Ақмарал Есімханова тарқатады. Железин ауданы Алакөл ауылының тұрғыны Тамара Шарыпова мемлекеттен берілетін әлеметтік жәрдемақыға күн көреді. Ал ауылда көмірдің бір тоннасы 12 мың теңгенің үстінде. Кей тасымалдаушылар тоннасын 15 мың теңгеден де сатуда. Тугабаты. Жағдайымыз қиын, былтыр осындай мәселе болмаған. Көмір бағасы шарықтап кетті. Әзірге отын әкелінбей жатыр, күтіп жүрміз. Осы ауылдық округте 200-ден астам түтін бар. Барлығы баспаналарын көмірмен жылытады. Олардың басым бөлігі қатты отынның қорын әзірлеп үлгермепті. Жергілікті билік мәселенің түйінін тарқату үшін тасымалдаушылармен келіссөздер жүргізуде. Отынды кішкене халық жинап отыр. Қазіргі уақытта мен ойлаймын, бір 20-30% ғана көмір әкелінді. Бағасы бірінші әкелген көмірі 10 мың болды, соңғы әкелгендер 12 мың. Ну, бірақ осы баға мен аудан көмір ташушылармен оның алдында келіскеміз. Қысты қорқа күтіп отырғандардың қатарында Уәлиханов ауылының тұрғындары да бар. Бұл елді мекенде электр қазандығы әлі күнге дейін іске қосылмаған. Салдарынан екі қабатты үйлердің тұрғындары тоңып жатыр. Қабат-қабат киім киюге мәжбүрміз. Жылу берілмесе үйдің ішіне пеш орнатып аламыз. Көмір төңірегіндегі мәселе жуық арада шешіледі. Бұл туралы Шалғай ауылдарға сапары кезінде аймақ басшысы мәлімдеді. Майкөбе, Тортқұдықта бәлендеген машинадар очередьте тұр. Сондықтан біз білеміз, қазір Майкөбеде 5 мың теңге кузовқа артатын көмір, Тортқұдықта 3700 теңге. Енді оның жолы бар, транспортный расход бар. 20-ға дейін жетеді, егер жаңа жылдың кезінде дайымдайын десе. Көмірдің қымбаттауына алыпсатарлардың жауапсыздығы себеп. Мысалы, кеніште отынның бір тоннасы 3900 теңгеден босатылады. Олар пайда табамын деп бағаны 3-4 есе көтеріп жіберді. Біз ішкі отандық нарықпен қатар көмірді Өзбекстанға да тасымалдаймыз. Сарыкөл кеніші өкілдерінің хабарлауынша, бүгінде көмірдің бағасы көтерілмеген. Көмірді ішкі нарыққа тасымалдауға өзге де кедергілер бар. Атап айтқанда, темір жол тасымалы, сонымен қатар вагондардың тозуы мен жетіспеушілігі сынды шешімін күтірген проблемалар бар. Билік өкілдерінің айтуынша, өңірдегі көмір кеніштерінің жұмысы кестеге сай жүргізілуде. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Самат Успанов, қорытынды жаңалықтар, Павлодар облысы.